Амансыздар ма, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Айжан Ашырхан сурдо дармада Рахал Жақпова. Мемлекет башысының төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Жиында қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы жаһандық факторларды қамтитын өзекті мәселелер, сондай-ақ табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларға қарсы тұру барысында қолданылатын күштер мен құралдардың қазіргі ахуалы талқыланды. Сонымен қатар Қазақстанның қауіпсіздік кеңесінің рөлі мен мәртебесін одан әрі арттыру жөніндегі мәселелер қарастырылды. Кеңесте елбасы Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізу барысында қауіпсіздікті ойдағыдай қамтамасыз еткені үшін құқық қорғау және арнаулы органдардың қызметкерлеріне алғыс айтты. Жиын қорытындысы бойынша Қазақстан президенті бір қатар нақты тапсырма берді. Өткен отырыстарда біз Экспо 2017 жылдың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде тапсырма берген болатынбыз. Үш айдың ішінде ешқандай келеңсіз жағдай болған жоқ. Біздің құқық қорғау органдарының барлығы әрқайсысы өз орындарында тиісті жұмыстарын атқарып, Экспоның жақсы өткізілуіне, жақсы бағалауымызға әлемдік қоғамдастықтан өздерінің үлесін қосты, сол үшін барлықтарына рахметімізді айтып, ризашылығымызды білдіреміз. Сенат Өзбекстанмен автомобиль қатынастары туралы келісімді қарады. Астанада қол қойылған хаттама Целинный және Сырдария автомобиль өткізу бекеттерін ашуда. Қазығұрт Қапланбек атамекен автомобиль өткізу бекеттерінің мәртебесін екі жақтыдан көп жақтыға өзгертуді көздейді. Сонымен қатар темір жолдағы өткізу бекетін Бейнеу станциясынан Оазис станциясына ауыстыру жоспарланып отыр. Сонымен қатар бүгін Қазақстан мен Норвегия арасындағы автомобиль қатынастарын жүзеге асырудың құқықтық негіздерін жасауға мүмкіндік беретін құжат қаралды. Жалғастырамыз. Бүгін үкіметте 9 айдың инфляция деңгейі қаралды. Белгіленген меже 6-8% дәлізді ұстап тұру. Үкімет жыл бойы осы бағытта қарқынды жұмыс жүргізді. Барлық аймақ пен азық-түліктің тұрақты қорын қалыптастыру үшін кешенді іс-шаралар қабылданды. Яғни валюта нарығындағы жағдай тұрақты. Нәтижесінде негізгі азық-түлік түрлері бойынша баға төмендеді деген есеп айтылды. Үкімет отырысынан тілшіміз баяндасын. Инфляция деп жүргеніміз ақшаның құнсыздануын анықтайтын есеп. Тапқан табысыңыз, қолыңыздағы теңгеңіз қаншалықты құнсызданып барады. Бүгін үкімет осы есептің 9 айлық қорытындысын шығарды. Жыл басынан бері теңгеміз 4%-дан жоғарыға құнсызданып кеткен. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда өте жақсы көрсеткіш. Белгіленген межеден асып кеткен жоқ. Осы инфляция тұрақтылығының нәтижесінде азық-түлік бағасы төмендеді дейді үкімет мүшелері. Соңғы 3 ай бойы қатарынан азық-түлік тауарларының бағасы төмендеуде. Ағымдағы жылдың 9 ай қорытындысы бойынша әлеуметтік маңызды бар азық-түлік тауарлардың баға индексі 99.7% құрап, 2016 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 8.4%-ға төмендеді. Бірақ күнделікті тиінін санап, дүкен аралап, сауда жасап жүрген халықтың есебі басқа. Баға күннен күнге өсіп жатыр. Бір кісінің қалтасы көтерсе, бір кісінің қалтасы көтермейді. Қазір жанармай өссе, бәрі қымбаттайды осы. Пенсия қосамыз десе, онда да бір екі ай бұрын қымбаттап кетеді бәрі. Сондықтан енді қазір мына біз сияқты пенсионерлерге енді қиын тиіп жатыр да. Тараз қаласы басқа қалалармен салыстырғанда мен өзіме ұнайды бағалары. Мына проездде басқа Алматымен салыстырғанда арзан. Продуктының бәрі қымбаттап жатыр. Рожкиіңіз, ұныңыз бәрі бізге керекті нәрсе солар ғой енді. Киім кешек жағын қарасаң да бәрі қымбаттамаған нәрсе жоқ. Бір күнде болмаса да жайлап жайлап жүр. Дәрінің бағалары да жаңағы азық-түліктің бағалары да сезіліп. Ну на 10-15% көбейеді, но қымбаттады. Хорошо подорожали. Ну вот яблоки я купила. Они 450. Неделю тому назад я их брала по 350. Ал енді үкімет есебінде азық-түлік емес тауарлар бойынша қымбатшылық көрсеткіші анық байқалады. По непродовольственным товарам наибольший рост цен отмечается. Азық-түлік емес товарлар бойынша дизель отынына, бензинге, сұйытылған газға, маталарға, кеңсе товарларына, аяқ киімге және қатты отынға бағаның барынша өскені байқалып отыр. Негізгі себеп маусымдық уақыт. Осылардың ішінде жанармай отыны бойынша өсім жоғары. Ай 92 маркалы бензин қаңтар айында 1 литрі 135 теңге болса, қазір 150 теңге шамасында. 9 айда 11%-ға өскен. Жыл соңына дейін 3 зауыт жаңғырту жұмыстарынан кейін толық іске қосылады. Сол кезде сырттан тасымалданатын бензин көлемі азаят, баға тұрақталады. Яғни импорт көлемі 20% шамасында болады, деді министр Қанат Бозымбаев. Вы сейчас сказали, что... Сіз қараша 90-да импорт көлемін 20%-ға төмендетемін дедіңіз. Солай ғой. Ал баға төмендей ме? Егер импорт азаятын болса, баға да төмендеу керек қой.
Здесь будет зависеть от того, какая цена. Тұрақталат. Баға кемінде тұрақталатын болады. Бұл ретте Бақытжан Әбдірұлы, аталған 20% ресейдегі құнды қандай болады, соған байланысты. Егер қазіргі деңгейде тоннасы 560 доллар болса, онда ішкі нарықта бағаны төмендетуге мүмкіндік бар. Ал егер баға көтерілетін болса, 20% бізге белгілі бір деңгейде мүмкіндік береді. Бұдан шыққан қорытынды, бензин бағасы төмендеп кетпесе де, осы күйінде тұрақты ұстауға мүмкіндік бар. Ал азық-түлік бағасына ие болу үшін, үкімет пен облыс әкімдіктері арасында тұрақтандыру қоры бойынша жұмыс жүруде. Әрбір облыстың азық-түлік бойынша қойма толы қоры болуы керек. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев әкімдерге осы мәселені мықтап тапсырды. 60 мыңнан астам әскери баспаналы болады. Мәжілісте осындай мақсатты көздейтін құжат талқыланды. Оған сәйкес әскери қызметшілерге баспананы жалдау үшін өтемақы төленбейді. Бірақ әрі кетсе 15 жылдың ішінде ол өз пәтеріне ие болады. Жасыратын жоқ, қолданыстағы заңнаманың шикі тұстары жетеді. Бюджеттен бөлінген миллиондаған ақша жалға берушіге кетіп, әскери қызметкер мен оның отбасы қызмет аяқталысымен баспанасыз қалып отыр. Талғат Абдырахманов әскери қызметте. Баспана мәселесі тұрақты жұмысы бар, бірақ тұратын үйі жоқ талай адамның базынасына айналды дейді ол. Сондықтан да бұл заң жобасы осы мәселелердің барлығын шешер еді дейді. Менің әріптестерімнің көбі бұл заң жобасын тиімді деп есептейді. Себебі санатына қарамай, әр әскери қызметкердің үй алуына мүмкіндік береді. Үш жылда әскерилердің баспанасын жалға алу үшін 50 миллиард теңге жұмсалған. Бұл қаражат үйлерін жалға берген жеке кәсіпкерлердің қолында кетті. Енді жаңа құжатқа сәйкес 60 мыңнан астам адам баспаналы болмақ, бірден емес әрине, кезең-кезеңмен. Тұрғын үй төлемдерінің 100% екінші деңгейлі банктердің арнай шоттарына аударылады. Төлем үйдегі адам санына байланысты беріледі. Астанада бірінші санаттағы 4 адамнан тұратын әскеридің отбасына мемлекет баспана жалдауға шамамен 200 мың теңге жұмсайды айына. 25 жылда бұл ақша 50 миллион теңгеге жетеді. Енді қаражат желге ұшпайды, неге десеңіз. Жалға берілген ақша банктерге салынады. Банктер өз кезегінде төмендетілген пайызбен үй береді және азамат 12 жылда өз баспанасына ие болады. Бюджеттік қорда 57 миллиард теңге бар. Қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша 2008 жылы бөлінген еді. Тек әскерилердің үйлері үшін шамамен 114 миллиард теңге жұмсалады. Необходимые для реализации предлагаемые модели. Бұл жұмыстарды жүзеге асыру үшін келер жылы қосымша 13,6 миллиард теңге керек. Оны республикалық бюджеттік комиссия мақұлдады. Барлық санаттағы әскерилерге баспана алуға мүмкіндік береді. Аталған бағдарлама бойынша ұсынылатын тұрғын үй заемы 5% жылдық мөлшерлемемен беріледі. Алдын ала заемның мөлшерлемесі 6,9%-дан басталып 7,8%-ға барады. Жинақ тұрғын үй банкінен емес, басқа банкілерден де мысалы енді несие алып соны төлеуге де мүмкіндік береді. Ондай баптар да заң жобасына кіргізілген. Бірақ енді бұл жерде біз неге жинақ тұрғын үй банкісін айтып тұрамыз? Бұл банкінің біріншіден енді әскери қызметшілер үшін арнайы сондай енді бір жобаны ұсынып отыр. Соған сәйкес енді бастапқы төлем өте төмен болады. Кейбір кездерде сол 0% болады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің әлеуеті жете ме? Елімізде жыл сайын 10 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады екен. Бұл рекордты көрсеткіш дейді мамандар. Үй жоқтың күйі болмайтыны белгілі, ал қазақтың қауқары әскери жауқары. Сондықтан да бұл құжаттың тиімді тұстары жетеді. Мәселен, әскери жұмыстан шығып кеткен жағдайда да ұпайы түгел болады. Егер мысалы әскери қызметшілер жұмыстан шығып кетсе, онда сол жұмыстан шығып кеткен уақытына шейін бұл төленетін болады. Егер де мысалы бір әртүрлі жағдайлар болып, енді сол әскери сонда қызмет бабында бір сондай жағдайлар болып, денсаулығына бір зиян келіп атса, онда ондай әскери қызметшілерге сол жаңа тұрғын үй сатып алуға жеткілікті қаржы бөлінетін болады. Әскеріміз қуатты болудың бір көрсеткіші қызметкерлердің алаңсыз қызмет етуінің бір кепілі баспана. Бұйырса, келесі жылдың өзінде 4000-ға жуық әскери үйлі болады. Бұл бір жағынан экономиканың дамуына оң серпін береді, елдегі құрылыс саласының тамырына қан жүгіртеді. Құжатты жылдың соңына дейін қос палата қараса, заң 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енеді деген жоспар бар. Шымкетте түркітілдес елдердің ынтымақтастық мерекесі атап өтілді. Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы жылы аясында ұйымдастырылған шараға бауырлас мемлекеттердің өнер иелері қатысты. Түркітілдес ұлттар арасындағы бауырластық байланыстар мен достықты түркілік мәдениет пен өнерді ұрпақтан ұрпаққа жеткізу мен дәріптеу мақсатында бастау алған шарадан тілші бейнематериалы.
Түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кенесі, экономикалық және мәдени гуманитарлық саладағы байланысты нығайту идеясымен 2009 жылы 3 қазан күні Нахичеван қаласында 4 мемлекеттің қол қоюымен құрылған болатын. Сөйтіп, ең алғаш рет 2011 жылы біздің мемлекетімізде Алматы қаласында тойланды. Сіздерді қазақтың қаймағы ұзынмаған өлке, оңтүстік Қазақстан облысында Шайлы Шымкент шаһарында көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Облыс әкімі Жансейіт Қансейітұлы Түймебаевтың атынан баршаңызды түркі әлемінің ынтымақтастық күні мерекесімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Төртеу түгел болса төбеде келіп, алтау ала болса ауызға кетеді дейді дана халқымыз. Кезінде тұтас түркі жұртының бір шаңырақтың астына жиып, қағанат болған ер буынның Естемей қаған мен Абыз Қоныкөктің күлтегін сынды батырлардың тұсында ынтымағы жарасып, елдің ырыс құтын арттырған екен. Ынтымақтастық басқосуына Әзербайжан, Түркия, Өзбекстан, Қырғызстан, Моңғолия мемлекеттері мен Ресей Федерациясының Татарстан, Башқұртстан, Саха, Тва республикаларынан арнайы делегациялар келді. Олар достық өнерін паш етті. Мақсат біреу – ұлттық татулықты сақтап, мәдени жаңғыруда түбі бір түркі мемлекеттерінің дәстүрін дәріптеу. Шындап келген кезде олардың музыкасы, өнері ортақ, бір-біріне жақын. Мысалға, айдалық, олардың аспаптарының өзі бір-біріне жақын. Қазір қарап отырсаңыздар, мысалға Тываның аспабы шығады, ол біздің домбыраға жақын. Айталық, башқұрттың қорайы шығады, ол біздің сыбызғаға жақын. Олардың ойнау стильдері де жақын бір-біріне. Сондықтан осының барлығы біздің халықтардың түбінің тегінің бір екенін көрсетеді. Айтып өтейік, түркітілдес мемлекеттерден келген көркем өнер ұжымдары мен әншілер Түркістан қаласында айтулы датаға орай мерекелік концерт қойған болатын. Қасиетті мекенде бастау алған шара шымкенттіктердің де жүрегіне жол тапты. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, оңтүстік ақпарат. Елбасының соңғы мақаласында ұлт ұлдарын дәріптеуді ерекше айтқан. Осыны ескерген түркістандық бір топ еріктілер жерлестерін ерекше әспеттеді. Қаланың құрметті азаматы өмірі үлгі болған Әбдібек Қажы Абылайұлының өмірі мен өнегесін арнайы конференцияда кеңінен айтты. Түркістанға қарасты Абай ауылында дүниеге келген Әбдібек Қажы Абылайұлы жары ұлпатша Әмірбек қызымен отау құрғанына 62 жыл. Түркістанға алыс жақын қалалардан келген ғалымдар ел ағасының мерейлі отбасын насихаттауға бағытталған конференцияда бас қосты. Оның негізі елбасы мақаласымен ұштасады. Бұл тойдың үлкен мәні бар той. Енді осыған байланысты оралатын болсақ, біздің қасиетті кітабымыз Құранда да Исра сүресінде әркімнің бала шағаның одан кейін ата-ананың парызы туралы айтылған. Сыйластықпен қарау. Еш уақытта мысалы мына үлкейген адамның құлағын ашар естуі мүмкін, көзін ашар көруі мүмкін, аяғы жүрмеуі мүмкін. Басқосуда ел ағасының ерліктері айтылды. 10 перзентті салихалы тәрбиелеп, өмір ағысына қосқанын азаматтыққа балады. Қасиетті мекенде өмір сүріп көптің ықыласына бөленген ардақ жанның табандылығы мен ержүректігі ерекше айтылды. Осы бүгінгі гауһар тойымыз соған сонымен астасып жатқан сияқты. Өйткені мен өзім 8 жылдан бері ұлттық этнографиялық дәстүр журналын шығарып келе жатырмын орыс қазақ тілдерінде. Бүгінгі туған елге жасап отқан сапарымыз, арнайы келіп отқан миссиямыз өте қасиетті, өте қадірлі мен үшін. Әбдібек Қажы Абылайұлы 1992 жылы зейнеткерлікке шыққан, Ақтөбе шаруа қожалығын ашқан, еселі еңбек зая кетпеген, ширек ғасырдан бері сол шаруашылықты аяққа тұрып, мал басы көбейген, бірнеше отбасыға жұмыс тауып беріп, елге еңбегімен танылып отыр. Гауһар той қарсаңында ыстық ықыласын жаудырған ғарышкер Айзын Айымбетов те дәл осы Абыз ақсақалдың батасын алған. Осы Гауһар тойының алдында осы жоғарыда атап өткен тақырыпта конференция өтіп жатыр. Бұл конференцияның басты мақсатының өзі, яғни бүгінгі ұрпақ мәселесіне қатысты, кеше, бүгін, ертең осы ұрпақ тәрбиесі қалай жалғасуда. Отбасылық құндылықты берік ұстай білген шаңырақ түркістандықтар мақтан тұтады, жастарға үлгетеді. Дінге діңгегі бекем, өнер мен әдебиеттен нәр алған, еңбекті ұран бірлікті ту еткен әулеттің ауылда бәйтерегі биік, абыройы асқақ. Түркістан қаласынан Перизат Биназарқызы, Нуридин Искаков, Рауан Тастанбеков, оңтүстік ақпарат. Қазағы қалың, халқы көп, оңтүстік өңірінен еліміздің солтүстігіне бет алған көші әлі де жалғасып жатыр. Бұл жолы оңтүстік Қазақстан облысының Сарағаш ауданынан 21 отбасы теріскеге қоныс аударды. Олардың дені сол өңірде сұранысқа ие мамандық иелері.
Көшкелескен 21 отбасы Дербісек ауылының тұрғындары, бәрі бір-бірімен ағайын туыс, шаруаның жайын білетін 4-5 азамат, бұған дейін солтүстіктің Тимиряз, Мағжан Жұмабаев және Шалақын аудандарына барып жер жағдайын көріп қайтқан болатын. Сол сапарда бір жола егін салатын жерін белгілеп, істейтін кәсібінде нақтылап келді. Енді бәрі жабылып, сонда өз алдына дербес кооператив құрғалы отыр. Ол үшін қарамақтарына 22 мың гектар егістік жер бөлініп беріліпті. Кооперативті басқаратын білімді Москваның Тимирязев институтын бітірген 4 жігіт бар жанымда. Алматының Заветеринарын бітірген жігіт бар үшеуі. 20 білімді адам бар жатыр менімен бірге. Солардың барлығы өздерінің жақындарын, әрқайсысы 5-10 өздерінің жақын отбасыларына кетіп отырмыз. Бұл азаматтардың тәуекелге баруына мемлекеттік қолдау түрткі болды. Оның үстіне биыл көктемде солтүстіктегі бірнеше облыстың өкілдері осында еңбек жәрмеңкесін өткізді. 636 кәсіпорын түстік өңірдің азаматтарына 1785 бос жұмыс орнын ұсынды. Арнайы сапар ұйымдастырып, еңбек нарығындағы жағдаймен танысып келуіне жағдай жасады. Басқарма тарапынан аудан қалаларды аралап, осы сол жерде жұмыспен қамту орталықтарында аудандық бөлімдерде жиналыстар жүргізіп, осы насихаттау жұмыстарының арқасында қазіргі таңда қосымша мен ойлаймын 200-300-ге жақын отбасы көшуге қызығушылық білдіріп отыр. Бүгінге дейін еліміздің теріскейіне оңтүстіктен 113 отбасы қоныс аударды. Бұл азаматтар қазір өңірдегі құрылыс, білім беру, ауыл шаруашылығы мен медицина саласында еңбек етіп жатыр. Тағы біразы жеке кәсіп ашып, тірлігін дөңгелетуге кіріскен. Енді олардың қатары сарағаштық ағайынмен толыққалы жатыр. Мақсат Жарылқасын, Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбеков, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат. Полицейлер дабыл қағады. Соңғы кезде бөтеннің мүлкін жасырын түрде жымқыру оқиғалары жиілеп кетті. Есесіне ұрлау, тонауға қатысты оқиғалардың дені ізі суымай әшкереленіп жатыр. Шымкентте ұялы телефон ұрлығымен айналысқан азамат ұсталды. 42 жастағы баукеспе жұмысқа әрекетін қоғамдық орындар мен транспорттарда жүзеге асырып отырған. Сондай-ақ тәртіп сақшылары тонау қылмысын жасаған азаматтың да жолын кесті. Ағымдағы жылдың 29-шы қыркүйегінде тәртіп сақшыларына 1993 жылғы қала тұрғыны хабарласқан. Ол автотұрақта тұрған өзінің автокөлігінен құны 40 мың теңге тұратын LG K8 маркалы телефонын ұрлап кеткенін айтқан. Дәл сол күні 1991 жылғы азамат қалтасында тұрған құны 55 мың теңгені құрайтын Samsung маркалы ұялы телефонын ұрлатып алады. Шымкент қалалық ішкі істер бөлімі Абай аудандық полиция бөлімі қызметкерлерінің жүргізген жедел іс-шарасы нәтижесінде ізін суытпай 1976 жылы туылған жергілікті тұрғынды ұстады. Аталған жай бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 188-ші бабымен қылмыстық іс қозғалды. Сондай-ақ облыс полицейлері тонау қылмысын жасаған 25 жастағы күдіктіні ұстады. Қыркүйек айында Қазығұрттық 1971 жылғы жергілікті тұрғын өзіне белгісіз азаматтың шабуыл жасаған жөнде арызданған. Арам пиғылды мас халдегі азамат жәбірленушінің бет тұсынан ұрып, жеңіл дәрежеде денсаулығына зиян келтіріп, қолындағы сөмкесін тартып алады. Оқиға орнынан бой тасалап кетеді. Жедел іс-шара нәтижесінде 1992 жылы туылған жергілікті тұрғын ұсталды. Күдікті бұдан бұрын сотты болған, кінәсін толық мойындады. Қазіргі таңда полицейлер аталған күдіктінің өзге де қылмысқа қатыстылығын тексеріп жатыр. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сақтықта қорлық жоқ, тәртіп сақшылары облыс орталығының қонақтары мен тұрғындарына көшеде және қоғамдық орындарда жүргенде сақ болуды ескертеді. Гүлсанат Қалмырзағызы, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат. Ұстаз ұлы тұлға, ұлт санасы ұрпақ тәрбиесі үшін тер төккендердің есел еңбегі қашанда ескерусіз қалмайды. Зор құрмет те қошемет те соларға. Мақтарал ауданы Құрманбек Жандарбеков атындағы драма театрда аудандық білім бөлімі мен кәсіподақ ұйымын ұйымдастырумен ұстаз ұлы тұлға атты мерекелік іс-шарасы өтті. Сіздерге, сіздерге аттарымызды семьяларыңызға үлкен денсаулық, жақсылық деймін.
Шара барысында бір топ мұғалім Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасымен облыстық білім басқармасының аудан әкімінің және аудандық білім бөлімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Ардагер ұстаздарға гүл шоқтарымен бағалы сыйлықтар таратылды. Ұстаздар күні жалпы ұстаздарымызға, ардагерлерімізге осы педагогикалық мамандықты таңдаған жалпы халыққа бүгін мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Барлығы отбасы аман болсын, дендері сау болсын, ұстаздардың, мұғалімдердің абырой беделі жоғарылай берсін, елдің, халықтың абыройына бөліне берсін. Еліміздің болашағын жетілдіріп, өсіруде, еңбек етуден тайынбайтын азаматтар болсын деп есептейміз. Ұстаз жас ұрпақтың рухани сәулеткері, қоғам болашағын тапсыратын сенімді өкіл. Олар сол сенімді ақтай отырып, зерделі де зерек парасатты, ұлттық және адамзаттық құндылықтарды бойына дартқан тұлғаларды тәрбиелеуде. Ұстаз ұлағатты есім. Күн сәулесі өмірге қандай жарық берсе, ұстаз есімі шәкірттерге күндей жарық береді. Ел басшысының жасаған бағыт-бағдар берген халыққа барлық ісін іске асыратын әрине тағы да ұстаздар. Олар болса ұстаздарға мен тағы да творчестволық табыс тілеймін. Бүгінгі Қазақстанның болашағын жасаушы, құрылысшысы мұғалімдер. Олай болса мұғалімдер өз құрылыстарыңызды жақсылап қалап, елдің болашағын жасауға үлкен өз үлестеріңізді қосуларыңызға шын жүректен тілектеспін. Мақтаралдағы 125 мектепте 9 мыңға жуық ұстаз қызмет етеді, 70 мыңға жуық оқушы бар. Ел қорғаған батыр да, тілінен бал тамған ақын да, тегеуріні темір балқытқан жұмысшы да, егін салған диқан да барлығы ұстаздан білім алған. Сондықтан да ұстаз тұғыры қашанда биік. Мақтарал ауданынан Гүлсанат Қалмырзағзағ, Ерке Бақтыбаева, Нұржан Сейдазимов, Бақыт Байларов. Оңтүстік ақпарат. Шымкентте ұлттық спорт түрлерінен жарыс басталды. Қазақтың бар баласы серігеткен алты атауы бар асық атыс және ләңгі тебуден спорт нашақорлыққа қарсы ұранымен оңтүстік Қазақстан облысы біріншілігі басталды. Өңірімізде алғаш рет өткізіліп отырған жарысқа облысымыздың барлық ауданынан 16 команда қатысуға ниет білдірген. Бүгін қаламыздағы Шымкент Плаза сауда орталығының алдында ұлттық спорт түрлері асық ату мен ләңгі тебуден оңтүстік Қазақстан облысының біріншілігі өтті. Мұндай жарыс біздің өңірде алғаш рет өтіп отыр. Асық ату мен ләңгі тебу спортының тарихы өте терең. Кезінде ата-бабамыз ойнаған бұл спорт түрі негізінен Орта Азиядан шыққан. Бүгін міне облысымызда алғаш рет өзіміздің төл спортымыз, ұлттық спортымыздан бірінші рет облыстық жарыс асық ату және ләңгі тебуден өткізіп жатырмыз. Негізінен ұлттық спорттың біздің өсіп келе жатқан ұрпағымызға, өсіп келе жатқан жас балаларға беретін әсері өте көп. Ендігі кезекте осы ескірген спортты қазір жаңартып, біздің облыс деңгейінде барлық аудандарда мектеп балалар арасында көптеп осында іс-шаралар өткізіп, кеңінен насихаттап дамыту. Бүгінгі таңда облысымызда жалпы ұлттық спорт түрлерімен 13 мыңға жуық адам айналысады. Бұл дегеніміз республикамыздан алғанда бірінші орында тұрмыз. Енді кезекте осы спортты жаңғыртып, жыл сайын дәстүрлі түрде ойнауға спортшылар барымызды саламыз дейді. Ұлттық құндылықтарымыз ғой бұлар. Біз ешқандай мемлекетте жоқ. Бұл мемлекет біз әрқайсы Қазақстан деген кезде ләңгі және асық ату және көкпар деген ойындар сразу еске түседі ғой. Мысалы жапондарда айтса дзюдосы. Қытайларда айтса теннисі, футболда айтса Бразилия дегендей. А Қазақстанда айтса асық ату, ләңгі тебу, көкпар деген спорттарды жаңғыртса, біздің Қазақстанның әлемде аты шығады деп ойлаймын. Ұлттық спорт түрін жандандыратын бұл жарысқа облысымыздың барлық ауданынан 100-ге жуық спортшы жиналды. Әр ауданнан 6 спортшыдан қатысты. Бірі асық атудан бағын сынаса, бірі ләңгі теуіп 5 асықтан үздіктерін анықтады. Алақан қимылдамау керек, асық жерде түсіп қалмау керек деді. Асық жерге түссе ойын тоқтатады, қарсы команда ойнайды. Асық ойнамаған бала жоқ шығар, ләңгі теппеген дегем. Сондықтан да ойын аса тартысты өтті. Ләңгі тебуде ең мықты қатысушы 42 ұпай алса, жарыстан тыс қатысқан басқарма басшысы 45 ұпай алды. Ура! Ура!
Жалпы командалық есеп бойынша Ләңгі тебуден бірінші орын Бәйдібек ауданы, екінші орын Созақ ауданына берді. Ал үшінші орында Қазығұрт ауданы түйіндеді. Асығатуда Бәйдібектен келген Мұса Биболсын қарсылас шақ келтірмеді. Жалпы командалық есепте де Бәйдібек ауданы топ жарды. Сондай-ақ бес тас ойында да Бәйдібек ауданы жоғары нәтиже көрсетті. Енді осы облыстық біріншіліктен іріктелген спортшылар қазанның 6-сы күні қаламызда өтетін асығату спортынан Қазақстан Республикасының кубогын сарапқа салады. Нұрсұлтан Абдрашид, Батыр Оразбеков, Мухаммұратұлы, оңтүстік ақпарат. Түлкібаста тартысты дода. Мемлекет және қоғам қайраткері, социалистік еңбекері Асанбай Асқаровтың 95 жылдығына арналған футболдан турнир ұйымдастырылды. Ересектер арасындағы аудандық жарыста 12 команда өзара бақ сынасты. Ойыншылар сол елді мекендегі Асанбай Асқаров атындағы жалпы орта мектебінің футбол алаңына жиналды. Дәстүрлі түрде жыл сайын өтетін турнирде туризм Майтөбе командалары ерекше көзге түсіп, Ақтық ойында жергілікті туризм командасы 4-2 есебімен Майтөбе командасынан басым түсті. Өткен жарыс нәтижесінде жүлделі бірінші орынды туризм командасы, екінші орынды Майтөбе командасы, үшінші орынды Түлкібас командасы еленді. Жарыс жеңімпаздары Тастыбұлақ ауылы жастарының қаржылай сыйлықтарымен марапатталды. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар. Болашағымыз бірлікте. Назарларыңызда бейсенбі қазанның 5-ші жұлдызына болжаған ауарай мәліметі. Облыс аумағында күн ашық, сынап бағанасы күндіз 11 градусқа дейін көтеріледі. Түнде 4 градус жылы болады. Шымкентте де күн райы ашық, күндіз 10, түнде 3 градус 0-ден жоғары. Ауарай болжамының демеушісі Қазбелтехника саудайы. Қазбел техника саудайы Мерседес және Маз жолаушылар автобустарының жаңа үлгілерін ұсынады. Экологиялық стандартқа сай автобустар. Мүмкіндігі шектеулі жандарды да тасымалдауға ыңғайлы. Күрделі жүк тасымалдауына арналған Маз техникасы. Амкадор экскаваторлары мен бульдозерлері. НТЗ тракторларының кез келген үлгісін сатып алуыңызға болады. Қазбел техника саудайынан Беларусия, Россия елдерінің техникаларын лизингпен несие арқылы алуыңызға болады.